COVID-19-дың емдеудің маңызды кезеңдерінің бірі оңалту. Індеттен кейін қалпында келтіру емі міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру бағдарламасына енгізілген. Бүгінгі таңда Семейде облыс бойынша жалғыз балаларды оңалту бөлімшесі жұмыс істейді. Ал қаңтарда ересектерге арналған бөлімше ашылды. Коронавирус індетінің өршуінен кейін пациенттердің денсаулығын қалпына келтіру маңызды мәселенің біріне айналды. Сондықтан ағымдағы жылдың қаңтар айында туберкулезге қарсы диспансер базасында 50 төсектік оңалту бөлімшесі ашылды. Мұнда емдеу қауіпті вирустан кейін ғана емес, сонымен қатар жоғарғы тыныс жолдары аурулары бар науқастарға да жүргізіледі. Чем мы гордимся, это у нас бізде таза теңіз тұзы мен тұз шахтасы бар. Бұл біздің тарапымыздан теңіз тұзын жасау үшін жеткізушілерге қойылған талап болды. Сондықтан олар күн сайын 25 минуттан тұз шахтасында теңіз тұзы мен демалады. Содан кейін бүкіл Семей өңірінде алғаш рет шунги терапия ашылды. Бұл ыстық тастар пациенттерге шұлықты шешіп, жалаң аяқ 10-15 минут жүруді ұсынамыз. Өйткені барлық нүктелер болғандықтан табанды қолданамыз. Мұны біздің реабилитолог дәрігерлер бақылайды. Қазір бөлімде 50-ге жуық науқас емделуде. Оңалту бағдарламасында тыныс алу гимнастикасы, физио емдеу, тренажерлардағы жаттығулар, оттегі ем шаралары бар. Реабилитация дает, во-первых, закрепление. Оңалту тыныс алу жүйесін жоғарғы тыныс жолдарын нығайтуға мүмкіндік береді. Кейбіреулердің өкпесінде біраз өзгерістер болады. Қайта ауырып қалу мүмкіндігі бар. Өйткені толық қатпайды да қалып қояды. Толық емес болғандықтан қалдық құбылыс қалады. Сондықтан біз мұнда өкпедегі өзгерістердің біртіндеп жоғалып, адамның қалпына келу үшін массаж жасап, оттегімен емдеп, тұз шахтасы арқылы оңалту жұмыстарын жүргіземіз. Жоламан ауылынан келдім. Бүгін 9-шы күн емделіп жатқаным. Мен өзім ковидпен ауырдым. Сахарный диабетім бар, ИБС бар, хобыл бар. Енді весь букет бәрін айбат емдеп жатыр. Өте жақсы. Мен басында мен үйде ауырдым, тамағымнан ауырдым. Онан кейін баладар рентген қапарғаны кейін, онда двухсторонний болды. Үйді, 10 күнді үйді ем алдым. Мұнда өткен жылдың басында ашылған облыстағы жалғыз балаларды оңалту бөлімшесі жұмыс істейді. Онда 3 жастан 18 жасқа дейінгі емделушілер үшін 50 орын есептелген. Өткен жылы 100-ден астам бала ем алса, қазірде 35 пациент бар. Өкпе тыныс алу жолдарының ауруларымен ауыратын балаларды, созылмалы бронхит, бронхиальный астма, пневмониямен ауырған балаларды оңалту орнына 21 күн ішінде емдерін алып шығады. Мектеп жасындағы балалар арасында сабақтарынан ешқандай қалмайды. Бәрі мектеп программасы бойынша осында қалыпты жағдайда өтіледі. Ковид және пневмониямен ауырған науқастар сондай-ақ қарағайлы шипажайында емдеу қалпына келтіру шараларының кешенінен өте алады. Мұндағы оңалту бөлімі 1-ші желтоқсанда ашылған. Дәрігерлер оңалту курсын ауруханада емдеуден кейінгі 2-ші маңызды кезең деп атайды. Так как у нас реабилитация второго этапа. Бізде 2-ші кезеңді оңалту болғандықтан тек ауыр пневмониядан зардап шегіп, стационарлық ем алғандарды ғана қабылдаймыз. Оңалту орталығы 150 орынға есептелген. Қазіргі кезеңде 30-дан астам адам ковидтан кейінгі бағдарлама бойынша оңалтудан өтуде. Медицина қызметкерлері қарапайым алдын алу шараларының ағзаны нығайтумен қорғауда ең тиімді тәсіл екенін еске салады. Ал оны жыл бойы жүзеге асыру әркімнің өз қолында екені сөзсіз. Бердібек Қарымбай, Эльмира Жүрсінбекқызы, Сәуле Байғалиева, Айдос Айтқалиев, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.